Мен Диконов Әмірхан, Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданының тұрғынымын. Ақтау қаласындағы 19-ші мектеп гимназиясының 8-ші сынып оқушысымын. Аналарға арнау. Қандағы тектіліктен танылғанбыз, қашанда есті сөзді қабылдармыз. Тіршілікке болатын күре тамыр, жапырағы жайқалған тамырданбыз. Адам ата ұрпағы біз адамдар Хауанадан тараған қауымнанбыз. Ол қауымның ақырғы Мұхаммедтей пайғамбардың айтқанын пайымдармыз. Ананың табанының астында деген сөзді қабылдармыз. Меккеге апарсақ та анамызды, перзенттік парызды біз орындармыз. Тек қана 8-ші наурызда емес, анаға өмір бойы қарыздармыз. Ана көңілі біздерге баладай ма, сол көңілін балалар бағалай ма? Патшаны да, басқаны да Алла өзі ананы даралай ма? Қаншама миллиард болып кетсе де ел, соның бәрі бір арудан тарамай ма? Жұмақ кілті ананың табанының астында деген сөзі саралай ма? Дәл осындай құрметке ие болған аналарды ерекше бағалай ма? Табанынан таусылып дала кезбей, ананың табанына қарамай ма?